Хабарым жалғастырамыз. Елорда жастары бағдарламасына құжат қабылдау 14-ші қазанда басталады. Қала әкімі Алтай Көлгінов инстаграмдағы парақшасында осылай деп жазды. Негізі бұл жоба осы аптаның басында жүзеге асу керек еді. Алайда жауаптылар біраз өзгеріс енгізген екен. Енді бағдарламаға қатысушыларға 18 миллион теңгеге дейін қарыз беріледі. Бұрын бұл сома 13 миллион теңге болатын. Сосын үміткерлердің табысы 130 мың теңгеден аспасын деген бар еді. Айтпесе, олар елорда жастарына қатыса алмайды деген. Жауаптылар осы шекті 205 мың теңгеге дейін көтеріпті. Енді айына осынша табыс табатын жастар бағдарламада бағын сынай алады. Одан кейін жобаға қатысуға тәртіп сақшылары мен төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері де өтініш бере алады. Үміткерлер өтінішті онлайн береді. Елорда жастары бағдарламасы бойынша несиеге берілетін сома көлемі өзгерді. Ол 18 миллион теңгені құрайтын болды. Және бұл бағдарламаға екі жақтан бөлінетін ақша көлемі 3-6 миллиард теңгені құрайтын болды. Енді шамамен 200 адамға дейін өтініш берушілердің ішінен осы бағдарлама бойынша баспанамен қамтамасыз етеміз деген ойдамыз. Және қосылған екі санат түрі бар. Ол жаңа полицейлер қызметкерлері Нұр-Сұлтан қаласы бойынша және төтенше жағдай қызметкерлері.